Мамлют ауданның жастары әлжуаз топтағы жандарға көмектесуде. Олар қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында онға жуық адамға түрлі көмек көрсеткен. Енді жастар бастамалары орталығының белсенділері еңбек ардагері Елизавета Редикарцева тұратын баспананың қабырғаларын әктеуде. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Еңбек ардагері Елизавета Редикарцева Мамлют қаласында 3 бөлмелі пәтерде жалғыз тұрады. Бойынан қуат кеткен 86 жастағы кейуананың өз баспанасына қарауға мүмкіндігі жоқ. Сол себепті жастар бастамалары орталығының белсенділері қартанаға көмек көрсетіп, үйінің қабырғаларын әктеп беруде. Біз мұнда қазан айында келдік. Ардагердің үйінде қабырғаларын әктеп, перделерін жуып білдік. Содан кейін барлық үй ішін жуып жинастырудамыз. Мүмкін барлық жұмысты ертең аяқтап қалармыз. Біз жұмыста болғандықтан жұма күндері сұранып келіп отырамыз. Елизавета Редикарцева Ұлы Отан соғысы басталғанда небәрі 13 жаста болған. Содан бұғанасы қатпаған жасөспірім қызға еңбек майданында тертуге тура келеді. Қария 2 бала тәрбиелеп өсірген, бүгінде 7 жиені бар. Қартана жастардың көмегіне риза. Барлық қабырғаларды әктеп, перделерді жуып іліп берді. Маған үлкен көмек көрсетті. Жастарға өзімнің алғысымды айтамын. Алдағы уақыттарда да қолдарынан келгенше көмектесіп тұрса жақсы болар еді. Қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында белсенді жастар оңға жуық адамға түрлі көмек көрсеткен. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.